Армысыздар, эфирде астарлаққа, сіздермен бірге мен, Берді Мұрат Хасенұлы. Біз бағдарламада шындық пен шынайы оқиғаларды ашық көрсетіп, шешімін табуға тырысамыз. Сіңілім притоннан қашып құтылды. Алматы қаласының тұрғыны осылай деп студиямызға келді. Есімін Жадыра деп атауымызды өтінген келіншек сутенерлардың 8 ай сіңілісін құлдықта ұстағанын айтуда. Бұл жолға келуіне ғашығы ықтияр кінәлі. Аруды арбап, арсыз іске мәжбүрлеген сол дейді әпкесі. Енді осы алып барған ғой жаңа сутенерге алып барған осы. Мен сен не қыласың мына жұмысыңды таста. Маған сен деп жаңағы сіңілім бұған сенген. Кезекті клиентке барамын деп қашып шықтым деген Балнұрдың жағдайы әлі күнге дейін алаңдатарлық. Қол аяғы көгеріп, шашын қиған да сол сутенерлар дейді. Мен осы парикті тағып киіп шығу керек болды ма? Осылай өздері жөндеп береді ма? Нетіп жаңағыдай? Өздері жөндеп болып нетіп береді, өздері жасап береді, соған шығамасын келіп. Жадыраның жан айқайынан соң притон деп көрсеткен мекенжайға құзырлы органмен бірге бардық. Ықтияр сол жерде қарсы алды. Артынша студияға келген ол, қыз бұл жолда өз еркімен жүр деп ақталуға тырысты. 8 ай бойы бұл жерде қамауда болдым және қиналдым. Мен ол жерде қорлықпен ұстады, мен ол жерде таяқ жедім деді. Дәл осы ситуацияға сіз қандай жауап айтасыз? Өзінің еркімен жүр ме? Өзінің еркімен жүр. Өзінің еркімен басындағы шашын алып тастады ма? Иә, сүреттер бәрі бар, мен жібергем. Өзі қырқыпты. Иә, өзі алдып, таң шашынан өтіктен ба, немен күйдіреді екен ғой. Сүйтіп қатты өтіріңді айтпа, олай емес. Әңгіме барысында өзінің жеңгетай еместігін, бірақ сол салада жүрген қыздарды клиенттерге таситынын ол мойындап қойды. Сұткасына 30 мың теңге береді. Айтып жатқандарыңыз толыққанды мойындайсыз ғой? Мойындаймын. Дәл қазір сіз қылмысқа қатысты өзіңіздің толыққанды чистосердечный признание беріп отырсыз ғой? Айтылғанның бәрін айыпқа балаған ықтияр студияға Балнұр шыққанда өзгеріп сала кетті. Тек жүргізушімін деген адам арудың айтқандарынан ашуға булығып, оған дүрсе қойды. Бұл сеңіз қолды мәдірсе. Қалқызды қызмет, ей! Не үшін ұрып жүреді? Немен ұрып жатырсың? Сен не үшін ұрып жатырсың? Сен ұрған адам жоқ па не? Ұрғаның мынандай жағдайға келтіргені ма не бұны? Мүте мықты таксист екенсің. Жігіттің бұл әрекеті сарапшылардың ашуын тудырды. Сен қанша жерден бағанаға айтқан шындық болса да, сен бірақ іс әрекетіңмен өзіңнің қолыңның да сөзіңде шүбірі екенін көрсетіп тұрсың. Элементарно да, сіз мына обществоның адамдарының көзінше мынандай жағдай жасап отыр. Мына қызды вообще қорқытып сындырып тастаған ғой. Құрып отырсың ғой сіз. Ар жақта не істеп жатқанын біз білмейміз ғой. Балнұр бұл іске мәжбүрлеп, ықтиярмен бірлесіп сексуалды құлдықта ұстады деп тағы бір адамды айыптайды. Айтуынша үй иесі Айжан клиенттерден түскен ақшаны өзіне алып отырған. Студияға қосылған ол бірден Балнұрдың аузын жабуға тырысты. Саған сөз берді ба, сөйледің дұрыс па? Енді мен сөйлеймін, е. Осында мен сөйлеймін енді. Мен сөйлеймін енді. Басында крышам бар деген. Мен басында жан алдымды. Жаттың. Ақша саласың. Қос тарап ақ екендерін айтып шырпыр болды. Студиядағы дауды детектормен шешуге тырысып, олардан келісім алдық. Ешкімге мен сенбей қалдым. Сағанда, сағанда бес өңмеде. Кім детекторға отыруға дайын? Мен отырмын. Мен дайынмын. Дайынсыз ба? Келесі бағдарламада шындық детекторын әкелу арқылы кімнің шын, кімнің жалған айтып отқандығын толыққанды анықтайтын боламыз. Балнұр жезөкшелікпен өз еркімен айналысты ма? Айжан сутенер ма? Ал ықтиярше? Олардың 8 ай қыздардың тән саудаға салып келгені рас па? Кімдікі жалған, кімдікі ақиқат? Шындық детекторы көрсетеді. Балнұр, Жадыра, қош келдіңіздер деймін тағы да. Бірінші бағдарламадан кейін өзгерістер болды ма? Үйге келіп кеткен олар. Кешірім алуға ма? Қандай мақсатпен? Білмеймін қандай мақсатпен. Есік алдына келіп тұрған өз көзіммен көрдім, бірақ мен шыққан жоқпын оған. Сөйтіп кетті ғой. Көрдіңіз, қандай әрекеттер жасадыңыз? Ешқандай әрекет жасаған жоқпын. Машинада отырдым, мен әпкеме звондаған. Енді біз келіп тұрмыз үйіңе деп. Әпкем не беттермен келіп тұрсыңдар деп әпкем жұмыста болған сол кезде. Жарайды, Балнұр, мен сізге бір ақ сұрақ қоямын. Өткен бағдарлама бойы біз сіздің бастауыңызбен алынған мәселені талқыладық. Сіз айтты деп танылған адамдарды да шақырдық. Өткен бағдарламадағы сөзіңізден айнымайсыз ғой?
Ушок. Барлык айтканыңызды бүгүндө растайсыз. Я растайм. Жазарлар. Жарайт, олай болатын болсам. Детекторга келишкен Айжан мен Ихтияр мырзаны осы жерге чакырам, студияга чыгуун сурайм. Амансыздар ма, хош келдиңиздер. Өткен бағдарламада Айжан ханым көп нәрсе айтылды. Сізге айып тағылды. Шыны менде бұл қыздарды сіз қайдан танисыз? Қалай келді? Сентябрьде бұл мына Балнұрды алып келеді. Осылай-осылай Шақлы деген сутенерді жұмыс істеп жүрді. Бұның ақшасын бәрін алып жүрді. Е, сен қайдан білесің? Деген кезінде болды. Мен бәрі көз алдында болды. Бұл жылады, сықтады. Бұл, короче, бұны жақсы көрем. Жақсы түзі жолға өзің сияқты мықты қылып, тәрбиелеп берші деді. Қатын қылғым келет деді бұл. Қасында бала болды ма? Жоқ, өзі ғана келді ма? Бұл бірінші мен анам болды ғой, өткенде ше. Анам үйінде времянка бар. Сол жерде тұратын болған бұлар басында. Елісті. Қызын тастап кеткенде бұл мамама. Ықтияр қайда? Ықтияр мен үйде тұрып жүрді ғой енді. Көбінесе кешкеше мен үйімде бұл. Сол кезде бұған бармай ма? Мен ондайға көнбеймін. Ықтияр қайда жүр, мен сонда барам деді. Сіздің еңізде тұрып жатырмыз, сіздің еңізде барайыншы деді. Өтірік па? Өтірік. Қызын мен шешем үйіне тастап кетті. Ол суретте бар. Қызына менің анам қалай қарағаны 10 күн бойы. Сіңіліңізге қатты жаныңыз ашиды ғой? Ашиды, конечно. Бала үшін қатты жаныңыз ашиды. Онда мына аудионы қайлай түсіндіріп бере аласыз? Е, ырың. Жаза бермеші, ырың. Жеркенішті ірің алып кет ана іріңіңді де. Санын көбейтпей, проституткілердің санын көбейтпей алып кет. Қарғыс атқан сені. Естідің ба, сен қарғыс атып қойған. Е, шірік, е, сақау. Адам санынан шығып кеткен ірің, мұсыр. Не істейсің сен, мұсыр алып кет ана көшеден тапқан салдақыңды. Сен ұстап жүреді ертең ода салдақсы шығып. Көрінген еркектің қол жаулығы болды. Е, ырың, не істейсің сен? Не істеп аласың маған? Е, ырың. Ырың аққан бишәрі. Көшеде қаңғып қаған бишәрі. Босат мен шешемді. Жібер, алып кет анағыңды. Қандалаңды алып кет қандалаңды. Күн шығарам мен, алып кетпейтін болсаң, кешке барып. Сіз білмедім дедіңіз ғой, Жадыра ханым. Былай болады. Жоқ, бұны мен жауап берейінші. Өз айтсыншы. Менің апам ауырып қалады да, маған кел дейді. Маған кел дейді. Кел, қызымды алып кет, мен қарай алмаймын, ауырып тұрмын деді. Сөйтіп әпкеме айтқан ана қызға звондап түсіндірші, жағдайыңды айт. Бұл вообще телефонсыз, соңғы кездерде телефон вообще хабарласамай қалдық. Мен бара алмаймын үйіме. Қай кезде болғаны қараңыз, Жадыра. Сіздің бұл жерде дәл қазір маған айтқан сөзіңіз өтірік болып тұр. Сіз сіңіліңіздің қайда не істеп жүргенін хабарыңыз болған ғой. Кім болса да айтады. Сіз екі бағдарлама бойы сіз маған білген жоқпын, қашып келгенде бірақ білдім деп отырсыз. Мына сөздерден кейін басындағы алып келіп, алып кетіп сөйтіп жүрді ғой бұл. Жарайды, бірақ сонда сіздің анаңыздың қолына одан кейін алып кеп сұрап, масыл қып қойғаны үшін Сәбиді де сіңіліңізді де солай боқтадыңыз ба? Ашумен айтылды ол. Туғаным бұл, ашумен айтылды ол. Сіз маған мынаны айтыңызшы, оның жеңіл жүрісі екенін білдіңіз ба? Білдім, мынау айтты, Ықтияр айтты. Мұнда неге кіргізесіз? Значит, сіз одан бойдыны көріп келеді. Жолға түсіріп берші деп жауап берді. Сіз қайдағы даладағы біреуді мысал көрсеңіз. Мен үйімде тұрған жоқсыз. Мен попросил. Мен тұрмасам. Жоқ, мен тұрмасам. Адамды кінәсіз адамды кінәлауға болмайды. Бағанан бері айтып жатырсыз, әр бір ауыр ақпараттар шықпаса, сізге қатысты қарама-қарсы ақпараттар шықпаса, менде анандай дәлел бар. Мен мынандай телефоннан мынаны көрдім. Дәлел бар адам айтады ғой. Жоқ, жоқ, жоқ деп тұр. Демек, Айжан, сіздің бұрынғы гарантия. Балнұрдың телефонына толыққанды доступыңыз болған ғой. Балнұрдың телефоны сіздің қолыңызда болған. Бұл телефонды блокировкасынан шештік та, экран ауыстырдық та. Соның ішінен апа айтты ғой, құдықта жүрдім, телефон бермеді, не деп айтты ғой. Екінші телефон экран жасаттық та, соның ішінде ақпараттың бәрін шығардық. Мен әлі де айта аламын, сіздің Балнұрдың телефонына бұл жеке өзі үлкен бір азамат болса да. Ал ол жеке оның телефоны емес, ол Ықтиярдың телефоны. Өзінің телефоны қайда? Менікі.
Менки емес ол. Маркас кандай болган? Ашоны айтчы. Балнур, Балнур, мен саган сурак коеюн. Эстест ким? Эмне дурус телефонду алып алып, сен өзүң телефон берген жоксуңбу? Мен телефонду сурап. Сен телефонуң өзү катып калган жокпу? Мен телефонум кайда тауып берш мен ал телефон тауып берш менин. Сутенёрунан келген кезде өмүрүмдү жаңадан баштаймын деп номериңди ауыстырып мусорго лактырып жиберген. Кырып отуруң. Эй, сен сынды болсо телефон э. Шашыңызды алып тастаган кездер эсиңизде ме? Мына кисер билет. Мен сизден сурап отурмун го. Өзүң жооп берсеңиз, сизге коюлган суроого. Мен эсимде жок, мен эсимде кай убакта алган билмейм. Энди экинчи сурак. Сиз психотроптук жүйкөгө асир эткен заттарды колдонасызбы? Жок, эчтене колдонбойм. А онда неге сиздин шашыңызды алып тастаган мезет эсиңизде эмес? Мына кандай дары берди деп сурасаңыз, ушул кисилер билет. Ал сиз калай ойлойсуз? Кандай дары ичтиңиз деп? Деген кыз бар, ушул мефед колдонот өзү, ол кыз мына өзү жакшы биледи. Сол кыз касында жүрөт постоянно энди. Типа охрана сыяктуу жүрөт да. Энди кайда чыккан тесикке бирге кирип, кирген тесикке бирге чыгып жүргөн. Сиздин караулуңуз булай чыккан. Айжан ханым, бул кыздын жалпы ондай дүйнөгө әуестиги барын билип жүрсүз. Әуестиги жок эле бунун ондай. Ал касындагы кыздардын ши. Касындагы кыздардын өзүнө сурасың, мен өзүмөн истеген кыздар билмейм, аны кайда экен. Ал шашын кай жакта? Өзүмөн истеген кыздар дегенде, ал кыздар сиз танисиз ба? Жок, бул мен истеген кызды айтып турам. Өздөрүн. Ал мен истеген кыз деген сиз кайдан билесиз? Мен таанит. Айжан ханым, кайдан таанисиз? Бул мен. Деп кады, түптеп түптеп. Бар бустоласыңбы? Кайда барасың? Маган накты айтыңчы, иштеги балага не болду? Алдырып таштаган. Алдырып тастаган. Мен саған бірден айтайын, менен балам көтермейді, мен саған айтайын. Қалай? Қалай ма? Қалай ма? Қорғанбайсың. Ол қызбен жыныстық қатынаста өзің боласың, болғаннан кейін мен ауру жұқтырдым деп қызды ұрасың. Иә. Сен отыра бер, мен отырмаймын, болды. Мен сенбеймін уже аппаратқа. Өйткені сенбейсің неге? Өйткені шындық. Потому что олай емес. Олай емес. Соңғы сұрақ. Сіз Айжанға тәніңізді сатқан ақшаны бердіңіз бе? Притонға тап болдым. Бұл алматылық Балнұрдың ақиқаты. Сөзінше сүйген жігіті сутенермен бірлесіп құлдықта ұстаған. 8 ай қорлық көрілім деген келіншек әділдік іздеп әуре. Тіпті шындық детекторына отырмақ. Балнұр. Екі бағдарлама бойы маған бұл кісі қысым көрсетті, күшпен құлдыққа салды, мен секс құлдықта болдым дедіңіз. Сол сөзіңізден танбайсыз ғой? Танбаймын. Тапқан ақшаңызды осы кісіге беріп отырсыз ғой? Иә, айла. Қалай беріп отырсыз? Айла та, бұл бірінші, ең бірінші деген тоқ несін атын білемін. Каспин шал о деп шатын. Ақыры 1986 ма? 96 ма? 1996 ең ақыры. Ортасын ұмытып тұрмын, басын 77-де басталады. Басында басқа біреуге жібердіңіз. Ол мына кісіні күйеуі. Аха. Заңды түрде емес, жолдан қосылған бір күйеуі әйтеуір. Күйеуі ма? Мәссаған. Сосын? Өзіне Айжан е дегенге бір рет аудартқан есімде. Одан кейін? Одан кейін Айла бұл сол кезде как раз. Кім? Не үшін аудардың соны айтсайшы? Бір шипа болады, кипиш болып кетеді, сол кезде алады да қасымда 96 жылғы қыздың тоже шымкенттікі қоңыратыңызды сол қыздың алады да каспийін өзіне арқылы қанша аударым жасадыңыз? Енді күніне 6-7 адамға кіресің, есептей берсеңізші. Сағаты 25 мыңнан таксиге бір 3 мың теңге қояды. Сол ақшаның барлығын Айжанға беріп отырды ма? Жоқ, соны каспий нетіп каспийін чек бізге чек көрсет дейміз. Бұл айтады да не келгеннің бәрін қабылдап отырады. Қабылданды деп. Өзі телефоны түнімен ұйықтамайды. Бізді аңдиды. Бәрін айт та бірін айт. Балнұрдың алдыңғы бағдарламада не айтқандығын және қалай айтқандығына назар салғым келеді. Еске түсіріп алайық. Экранға зер салайық. Сізге қашан алғаш рет осындай нәрсе ұсынылды және қандай түрде? Қалай? Ештеңені жасырмай айтыңыз, иә? Қалай бар солай айтыңыз. Бір жарым мейкапта, бір жарым мейкаптаға таяу уақытта уже бар маған қысым көрсете бастайды жаңағыдай. Қандай қысым? Істеген нәрсемді уже басында бәрі жақсы жүрмін, кейін жаратпай, былай уже мен нетіп басталды. Ұнатпай бастады? Иә, уже жақтырып, көзқарастары өзгерді. Көзқарастары өзгеріп, жаңағы істеген заттарын жақтырмай, лақтырып, жаңағыдай өзіме қатысады. Содан тұрдым да, маған айтады, сен жұмыс істейсің дейді маған. Мен жұмысымды істеп жатырмын, не жұмыс істеткенін тағы. Бірдеңе дұрыс істемей жатырмын ба дедім. Жоқ, бәрі дұрыс дедім.
Sen osay kiyin, jumsa dayındal, şahsın sen. Kanday jumus dep. Mına Ayjan ikeu. Birge kirgizip al. Bir komta bar kirgizip alat. Kanday köyün bölme et. Özünün üyündeki bölmesi. Özünün üyündeki bir bölmeye kirgizip solay dep aytı. Ya, neden bastat? Men jok dep bir qarşı tartqana bastap, remen bar, oqtau bar, bita bar. Менин басым көгөргөнү, мынакта жарылганы, денемде көрүн, бәрі көрүн, шеш көрсөтөйүн мен саган. Тыныш-тыныш. Шеш көрсөтөйүн. Даже шешүүнүн кажеттилиги жок. Биринчи шындыкты айтардыгына отургузатын тулга, ол бизден көмөк сурап келген Балнурдун өзү. Онун айтылып отурган сөзү рас па, жок па экендигин биринчи билетин болабыз. Олай болотун болса, студиямызга полиграфолог маман Кайрат Ташкенбай мырзаны чакырабыз. Кайрат мырза, сизге көп-көп рахмет. Биздин сөзүбүздү жерге калдырмай, вактыңыз канча тыгыз болсо да вакыт бөлүп келгениңиз үчүн. Балнур ханым, сизди ортага чакырам. Дайындасыз. Доказ утурып чыгады го, так так. Не басын доказать. Почему-то я вам не верю. Не знаю. Нет. Нет, возможно, это правда, но что вами двигает, когда вы хотите помочь? Алдын ала дайындалган бул нерсе. Көрүн өзү айтып турго кандай адам кеткен. Сизде сал сыйырдын деп айтып коюсуз. Ладно, коюсуз. Отура кериңиз. Машинада. Бул жерде жүрмөсөңөр, сиздерде өздөрүңүздүн выгодаларын жасадыңыз. Бул жерде я вторичный выгода бар ғой психологияда әр нәрсенің. Мысалға, кәсіп деп кәсіпті жасап жүріп те, артында қаншама дүниелер жатқанын біз білмейміз ғой, бір Аллаға аян әңгіме. Қараша сіздер кідірсіз. Я әрине мен кідірсіз. Кайрат мырза, аппарат дайын ба? Дайын. Жақсы. Балнурға алдын ала қарапайым сұрақтар қоям. Детектордың жұмысы жасап тұр ма, жоқ па, Кайрат мырза біліп алу үшін. Сіздің есіміңіз Балнур ма? Не? Балнур ханым, сіздің бір қызыңыз бар ма? Бар. Барлығы дұрыс қой? Дұрыс. Жақсы. Олай болатын болса. Дәл қазір мен сізге қоятын сұрақтарға Балнур ханым иә немесе жоқ деп қана жауап бересіз. Ортадан көреміз, білмеймін солай сияқты деген сұрақтар қабылданбайды. Иә немесе жоқ деп қана жауап беру керек. Мен нақты сұрақ қоямын. Қысқа әрі нұсқа. Балнур, сіз секс құлдықта болдыңыз ба? Иә. Осы сұраққа шыңыз жауап берді. Балнур, екінші сұрақ. Айжанға үй күтушісі болып жұмыс істеймін деп бардыңыз ба? Иә. Осы сұраққа шынайы жауап берді. Өтірік. Қалай техниканы алдай аласыз? Өтірік емес. Соңғы сұрақ. Сіз Айжанға тәніңізді сатқан ақшаны бердіңіз бе? Иә. Ол сұраққа шыңыз жауап берді. Бұл шындықты білуге жеткілікті деп ойлаймын, себебі мен үшін нақты болған, маңызды болған екі нүкте ол. Біріншісі, табылған ақшаның. Бұл өтірік. Дәл қазір. Оның өтірік шын екенін сіздің де жауабыңыздан көрінеді, Айжан ханым. Бұл өтірік. Табылған ақшаның сізге берілгендігін мойындап отыр. Екіншіден, секс құлықта болғандығын мойындап отыр. Үшіншіден, сіздің үйіңізге айтқанындай алданып немесе алданбай әйтеу үй күтушісі боламын деп барғанын өз аяғымен барған. Сіздердің айтуларыңызша бұл кісіні үйге ихтияр алып келген және жай ғана тұру үшін алып келген сол үйде. Иә, солай болған. Басында солай болған. Значит, бұл сондай оймен келгендер. Біз білуіміз керек ақпаратты білдік. Қайрат мырза, сізге рахмет. Балнурды өзінің орнына жайғастырғым келеді. Сен отыра бер, мен отырмаймын, болды. Мен сенбеймін уже аппаратқа. Өйткені сенбейсіз, неге? Өйткені шындық. Потому что олай емес. Олай емес. Шындық әрқашан ашы. Балнурды ақшаға жатпаймын дегені үшін ұрдың ба? Жоқ.
Осы сұраққа өте жоғары физиологиялық реакциялар көрсетіп отыр. Себебі осы сұраққа қатысы бар. Адамдарды жезөкшелікпен айналысуға тарту, ұйымдастыру қылмыстары бар. Кім ұрды бірінші қараңыздар? Қастар осындай күй түссе қандай сенімді болар едіңдер? Айтыңдаршы мен көрген күнді. Сегіз ай қорлық көрдім деген Балнұр бүгін детекторда. Ол сенген жігітім танысымен бірлесіп сутенерға айналды. Салдарынан тәнімді саудаладым деп еді. Алайда ықтияр өзінің әрекетін ақтап әлек. Айтуынша тек тасымалдаумен айналысқан. Кімдікі рас, ал кімдікі өтірік. Бүгін полиграф анықтайды. Өткен бағдарламада ықтиярға қатысты өте ауыр айыптар айтылды, біраз мәліметтер айтылды. Сол дүниені еске түсіріп алайықшы. Кейіпкер қызбенен танысқандағы мақсатыңыз қандай болды? Басында бұл мен танысқан кезде мен сөйлестім, сөз салдым мен өзім болған. Сөйтіп оны тақтатуға мен ол сөйтіп сол жақта жүрген тұғым болды. Сол ана Шақпа деген қыз бар. Сен оған қол көтерген? Қол көтерген, өзі біледі, қол көтерген. Енді өзі білетін түсінікті де біз білмейміз, біз сізден ақпарат. Мен ауру жұқтырдым мен одан. Ауру жұқтырғаннан кейін мен оны ұрдым. Ауру жұқтырғаныңыз үшін ұрдыңыз. Сіздің қандай құқығыңыз бар оны ауру жұқтырған үшін ұратын? Енді ауру жұқтырғаннан кейін, қысым ауру жұқтырғаннан кейін. Жарайды. Сізді күштеп басыңызға мылтықты тақап қойып тұрып, мына қызбен жат деп айтты ма біреу? Жоқ. Өзің қалауыңмен жаттың ба? Иә. Онда не қылып ұрасың? Енді ауру жұқтырған, мен ауру емес. Жарайды, оның қандай іспен айналысатынын білесің ғой? Иә. Өзі алып барған ондайға. Өзің алып бардың? Иә. Жыныстық сауаттылықтары жоқ болып тұр. Қалай? Сонда біліп тұрып, сол кезде өте қатты таң қалған мықтияр. Қандай логикаға сен сүйендің шынымен? Қыздың қай жерге барып жүргенін білесің өзің сөзің бойынша. Иә, өзі алып келген мысалы. Иә, бірақ қорғанбайсың. Ол қызбен жыныстық қатынаста өзің боласың, болғаннан кейін мен ауру жұқтырдым деп қызды ұрасың. Иә. Нендей логика ол? Ай. Өзіңнің кінәң емес пе? Жоқ, ол жерде. Айтты шындығын. Енді болғаннан кейін ауру жұқтырған өзім кінәм, мен біліп жүргеннен кейін мен ауру болған үшін сонда не үшін сабайсың? Иә, ұсталған. Дәлелің шал. Соң дәлелің бар ма? Ұру екен, не дәлелің бар ма? Апарған кезде бұл ауыр жұмыс істемей, мен баяғы жұмысымды істей беремін, жеңіл жүріс жұмысымды істей беремін деді. Ұсталғанды ашып берді. Клиенттермен жұмыс. Қазинаға апарып сатамын. Мен деген үшін ұрған жоқсың ба? Жоқ. Клиенттермен жұмыс жасамайды. Өзі табады, өзі барады. Неге атқа шығады? Неге сен атқа шығасың? Неге дұрыстап сөйлеспейсің? Телефонда дұрыстап сөйлес. Фонарей болып тұр ғой. Дұрыстап жауап бер телефонға деп. Башынан ұрған кім еді? Арай, сенгі дұрыс болды. Мына қолыңды не үшін сындым мына ол? Балнұр, сабыршылық сақтап отыру сұраймын. Бұған келген клиенттер бұдан бас тартқаны үшін ұрған жоқсыз ба? Ол үшін ұрған жоқпын. Жарайды. Балнұрдың айтуынша бұның керісіншесі отказ болғаны үшін тырнақшаның ішінде сізден таяқ жепті. Сендерді 1000 теңгеге де алмаймын. Олай болатын болса бізді алдасаңыз да детекторды және ғылымды алдай алмайсыз. Сіздің кезегіңіз. Она не захочет, хочу, потому что там вот. Ол элементарно даже посуда жуамайды, нәски түрсін жуамайтын қыз. И мен үйіме қызметші болып келем дегенде мен вообще болып отырмын шын айтамын бар. Қайрат мырза, біз дайынбыз ба? Дайынмын. Детекторге отыру үшін адамның денсаулығында, көңіл күйінде артық кінәраттар болмау керек. Сол кезде ғана адам толыққанды дұрыс жауап береді. Ихтияр мырза, сіз өзіңізді қалай сезініп тұрсыз қазір? Барлығы дұрыс па? Толыққанды ашық жауап бере аласыз. Өз өзіңізге сенімдісіз. Аппаратты тексеріп алайық. Алғашқы сұрағым. Сіздің есіміңіз Ихтияр ма? Иә. Ихтиярымызға мен сізге нақты сұрақты қоямын. Сіз иә немесе жоқ деген жауап беруіңіз керек. Бірінші сұрақ. Балнұрға үйленгіңіз келді ме? Иә. Осы сұраққа шын жауап бердім. Неге осындай жағдайда жүргенін біле тұра ол адамды өмірлік жар етіп алуға тырыстыңыз? Дұрыс жолға түсіруге тура келді маған. Балнұрды ақшаға жатпаймын дегені үшін ұрдың ба? Жоқ. Осы сұраққа өте жоғары физиологиялық реакциялар көрсетіп отыр. Себебі осы сұраққа қатысы бар.
дәл нақты жатады ма, жатпайды ма жоқ, бірақ ұрған болған. Ұрдым деді ғой. Бірақ осы ситуация үшін емес, физикалық ұру, күш көрсету болғандығын нақты аламыз. Иә. Мен өзім мойындадым ғой ұрдым деп. Алдында ұстады. Үшінші сұрақ. Қыздар тапқан ақшаға қатысыңыз болды ма? Жоқ. Осы сұраққа өтірік жауап берді. Демек қатысы болған. Зат такси ақша алды. Қандай қатысыңыз болды дұқтарымызда? Жоқ, мен қатысым болына тасыдым. Ақшасын төледі маған күніне. Кешкі сағат 8-ден шығады, азаңы 8-ге дейін жүреді. 30 мың теңге төлейді таксиінің ақшасын. Осы соған шығады. Қыздар тапқан ақшаға? Қыздар тапқан ақшасына мен жұмысым жоқ. Пайызын алдыңыз ба? А? Пайызыңызды алдыңыз ба? Жоқ. Таксиінің ақшасын ғана алып отырдым. Яғни ол пайыз сіздің түсінігіңізде таксидің ақшасы. Тамақ алып берген шығармын. Темекі алып берген шығармын. Әйтсе де, нақты менің қойылған сұрағыма сіз өтірік жауап берді деп тұр. Жарайды, көрейік. Мен өзім айттым. Жарайды, сізге соңғы сұрақ. Балнұрдың шашын қорқытып ұстау үшін қырдыңыз ба? Жоқ. Осы сұраққа шыңыз жауап берді. Демек шашты қырдыру идеясы ол өздеріңіз айтқандары жай ғана әзіл қалжың үшін ба? Өз алып тастады деді. Алып тастады. Шашына өтікпен күйдіріп тастағаннан кейін алып тастады, басқа шаш өседі деді. Басым аман болса шашым өседі деді. Балнұр, неге өтірік айттыңыз? Өтірік емес ол. Рас. Балнұр, неге өтірік айттыңыз? Ондар шамасын. Рас нәрсе. Рас нәрсе. Не рас? Олардың алғаны. Олардың алғаны рас қой, бірақ сіздің айтуыңызша... Өзіңіз өтініш білдіріп. Өзіңіз өтініш білдіріп алдырғансыз. Ал мен детекторға нақты сұрақ қойдым. Сізді қорқытып ұстау үшін шашыңызды қырып тастады ма деп. Ол айтты жоқ деді. Детектор дәлелдеп берді. Ол кісі шын жауап беріп отырған. Мен қашып кеткенім үшін алды ғой. Үшін жасамаған. Қашып кеткенім үшін алды ғой шашымды мен. Қашып кеткен үшін. Бастапқыда айттым ғой мен сіздерге. Қашып кеткен үшін. Қараңыз, Балнұр ханым, сіз маған бұған дейін де берген сұхбаттарыңызда барлық жерде өткен бағдарламада қателеспесем, мені қорқытып ұстау үшін, кетіп қалмас үшін алып қойды, шашымды қырып тастады, кейін парик берді, парикпен адамдарға шықтым, бірақ шашымды қырып шыққанда мені клиенттер алмай қойды. Ақыр соңында маған парик кіріп кигізді деп айттыңыз. Рас па? Оның бәрі рас. Енді қазір не айтып отырсыз? Мен енді басында журналистер келіп менен сұрақ жауап алған кезде мен айттым ғой, өйстіп қашып кеткен уақытымды ұстап алған кезде алды деп. Бұл жаза ма сонда сіздің ойыңызша? Жаза ретінде иә, пайдаланды ма? Жаңа сіз айттыңыз ғой, мен білмеймін шашымды қашан алғанын. Мен есімді жиғаннан кейін мен сондай неде тұрмын ғой сосниде. А сіз егер есіңізді білмесеңіз қайдан білесіз, что сіздің шашыңызды басқа біреулер алды? Қашқаннан кейін алды деген. Может, бұл кісілер емес, мүлдем көшеде біреу алып кеткен шығар. Өйткені суретте сіздің көзіңізге... Мен сол үйде отырғанымды білемін, сол үйде отырғанымды білемін. Бұларда неден басқа, бұлардан басқа кім алады? Мақұл, өз бүгінгі бағдарламадағы негізгі нүктелерді Ихтиярдан да білдік. Ихтиярға қояр сұрағым таусылды. Ол кісіні қайтып өзінің орнына жайғасуын сұраймын. Рахмет. Мұрат мырза. Ихтияр туралы научно айтып жіберейікші. Это популярный стокгольмский синдром дейді. Когда еркектер әйелді сол жертва ретінде мен ғана құтқарам, мен ғана осыны жылулық бере алам деген стокгольмский синдром бұл кісіде. Ол деген бессознательно защитный механизм. Травмалары, детский травмалары сәйкесте шамалы. Екеу бір-бірін сол бір тілде түсініп тұр. Сол үшін бұл шын айтып тұр да, например, что рас, осындай ниеті болған, ол қызды құтқарып, а бұл қызда ол жа үйреніп қалған. Ол қанды түсінем, Алия ханым. Ол айтып отқаныңыздың барлығы әдемі, барлығы жақсы. Алайда бұл жерде заң бұзушылықтар орны батыр. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес қылмыстық кодексі бойынша заңмен қудаланатын әрекеттер жасалынып жатыр. Оның ішінде нақтылайтын болсақ, адамдарды жезөкшелікпен айналысуға тарту, ұйымдастыру қылмыстары бар.
Өткен бағдарламада Ихтияр ашық айтты, «Я мен тасыдым, я мен алып жүрдім, апардым» деді. Тіпті апарғаны үшін ақшасын алғанында мойындады. Және бағдарламада ақшаға қатысың бар ма деген тікелей сұраққа «Жоқ» деп жауап берді. Алайда ғылыми дәлелденген полиграф оның бізге жалған жауап беріп отқанын айтты. Мен Ихтиярдың ниетіне қызды аламын, адам қылам дегеніне разымын. Алайда оның айналысқан ісінде қылмыс құрамы болатын болса, мен ол кісіні заңгер ретінде, астарлақаттың жүргізуші ретінде ешқалай ақтай алмаймын. Дұрыс, өте дұрыс. Жоқ, ақтаған тұр. Заң бұзған адам заңның алдында жауап беру керек міндетті түрде. Қандай жағдай болса да. Ғылыми тұрғыда осындай синдром бар психологияда. Бұл бірінші еркек. Енді қараңызшы, заң бұзушылықтың барлығын синдромға лақтыра берейік онда. Әрбір жасалынған өлімді аффект жағдайына қойып қоятын жазылама жібере берейік. Эфирде астарлы ақиқат. Жеңгетайлар жағамнан алып соққыға жықты. Телефонымды тартып алып, қамауда ұстады деген Балнұрдың сөздерінің шындық екенін детектор шығарды. Ал сенген жігіті Ихтиярдың расында жезөкшені жар етпек ниеті болған екен. Ал тәннің саудасынан түскен қаражатқа қатысы барын білмек болғанымызда оның өтірігі анықталды. Кезек Айжан Есенқұловада. Оның Балнұр баяндағандай сутенерлікке қатысы бар ма? Дәл қазір білеміз. Мүмкін Айжан ханым, үйім притон емес, жезекшілердің арқасында нан жеп отырған жоқпын деп бізге ан су іштіңіз. Иә. Бүгін шындық ашыла ма? Ашылады. Ол сол қалпында қала ма? Сол қалпында. Айтыңызшы, бірінші Алматыда сіз қандай әрекеттер жасадыңыз? Бірінші Алматыда? Молдагалиевада квартира тапсырған. Жарайды. Гостиница болды десе. Балнұрды мәжбүрлеп жұмысқа салғаныңызды мойындайсыз ба? Мен ешкімді мәжбүрлеген жоқпын, салған жоқпын. Бірақ олар өз қалауымен де жұмыс жасау мүмкін ғой сіздің қолыңызда. Әрине. Бірақ мен астында емес. Сіздің астыңызда емес. Мен астында емес. Бірақ өз қалауларымен. Өз қалауларымен деді олар. Өз қалауларымен қанша болды? Бірақ бағыттаған кім екен деген нәрсе бар. Өз қалауымен ба? Өз қалауларымен ба? Оны заңды деп ойлайсыз ба? Егер мен бағыттасам ба? Жоқ, ол жалпы өз қалауымен жасады да заңды деп ойлайсыз ба? Олар өз заңсыз. Сіз өзіңіз сондай заңсыз болатын болса, Қазақстан Республикасының бизнес ледиларының қатарындағы азаматша ретінде, құқық қабілетті азамат ретінде, қол астыңызда болып жатқан, өзіңіздің үйіңізде тұрып жатқан адамдардың заңсыздық жасап жатқанына көз жұмдыңыз? Әрине. Мен сіздерге түсіндірдім ғой бағанағы. Өткен бағдарламада осы мәселе бойынша, осы жағдаяттар бойынша уақытыңыз аз болса да сіз өзіңіздің версияңызды айтқансыз шындықтың. Экранға зер салайықшы. Бұл жігіт айтады, осылай мен сутенерді істеп жатқан, бұл себебі таксовать етіп жүрген кезде мен бір күні біліп қоямын, қыздар тасып жүрген білем бұны. Менің машинамен, автокөліктермен қыздарды, жеңіл жүрісті қыздарды тасып жүрген біліп қоямын. Біліп қоясыз сосын? Біліп қоямын, келем, шақырам. Менде себебі GPS бар ғой машиналарда. Шақырам. Құрдас, бұл не жағдай? Қалай қоясыз? GPS пен? Мен таныстарым айтады. Былай қарағанда таныстарым айтады. Көрген адамдар айтады. Таныстарыңыз үйге қыздар шақырған ба? GPS айтады. Жоқ. Машинада көргенде осын машинада. Осындай машиналарда жүргенін қыздар. Машиналар қызда не көрді машинада? Енді жеңіл жүрісті қыздар мен нормальды қыздардың екеуі екі бөлек нәрсе. Басқа қыздарды жезекшілікпен айналысуға тартты және сондай дүние ұйымдастырғанын айта аласыз? Үшеуі бірге жұмыс істейді тұр, мана беріп тұр. Сен сутенер деп айтып отырсыз ғой, сіз айтып отырсыз немесе? Иә? Иә. Мен айттым. Иә. Сондай дүние ұйымдастырған адам ретінде оны өзі де айтқан. Жарайды. Адам ретінде камераға мойындайсыздар. Иә. Иә, потому что сіз деп күштеп атқан жоқ. Жоқ, күштеп атқан жоқ. Ешқандай заинтересованный тарап емессіз. Жоқ. Осы жерде мен мынандай сұрақ қойғым келеді. Неге сол кезде ойыма келмеді, қызық? Кейін біліп қойдым дедіңіз. Киімдерінен біліп қойдым деп айтып тұрсыз маған сюжетте. Алайда сол үйде тұрып жатқан қыздар... Бұл басында жоқ деді ғой. Жоқ, сол үйде тұрып жүрген қыздардың киімі сіздің көңіліңізді аудармады ма? Сіздің қызыңыздың көзінше меню... Менің үйімде ешқандай қыздар тұрмайды. Ай, малай. Мына қыз тұрды ғой. Бұл қыз тұрды ғой. Бұл ол жерде шалбар киіп жүрді. Сіздің сөздеріңізді нақтылау үшін, нақтылау мақсатында сіздің айтқаныңыз шындық па, өтірік па білу үшін сізді ортаға шақырамын. Қайрат мырза, дайынбыз ба? Дайын. Айжан, заңсыз жолмен ақша тапқан кезіңіз болды ма?
Жок. Осы сұраққа өтірік айтты. Өкінішке орай. Ну, видно же, по-моему. Айжан ханым, сіздің түсінігіңізде жезікшілік, адам өз-өзін тәнін сату және сол үшін ақша алу заңсыз ба? Әлде бұл спонсорство деп қарай аламыз ба? Заңсыз. Заңсыз ба? Адам өзін қадірлемеу, абыройын сүру. Екінші сұрақ. Балнұрды оқтаумен ұрдыңыз ба? Иә. Yeah. Осы сұраққа шындық жауап бердік. Айжан, демек сізге бұл қызды ұру қалыпты жағдай ма? На тот момент қалыпты жағдай болды. Демек өз қызыңызды ұрасыз деген сөз бар ғой бұл жерде. Мен қызымды тәрбиелеу барысында. Жоқ. Тәрбиелеу барысында мен. На тот момент қалыпты жағдай болуы. Неге на тот момент? На тот момент себебі любой ана өз баласына осындай нәрсені айтып тұрса, сен бұл адамға ас бересің, төсегіңді бересің, жылы төсегіңді бересің де, бұл қандай себеппен менің қызыма ондай нәрсе үйретіп жатыр? Жарайды, сіз қызыңызға жезікшілікті үйреткені үшін біреуді оқтаумен ұрыпсыз. Бірақ өзіңіздің солардың айналысып жүрген ісіңізге қатысыңыз бар ма, жоқ па екенін білу үшін үшінші сұрақты қойғым келеді. Қойыңыз. Иә, немесе жоқ деп жауап берсеңіз. Балнұр айтқан деген адамның карточкасы арқылы ақша алып отырдыңыз ба? Иә. Yeah. Қандай ақша? Мен айттым. Себебі ақтияр жіберіп отырды маған. Ақтияр жіберді ма? Переживает. Осы сұраққа шындық жауап бердім. Соңғы сөзіңізден бастайын. Себебі оны маған ихтияр жіберіп отырды. Иә, планға жіберіп отырды, содан ақша. Планға? Иә, машинаның планы. Қандай план? Машинаның планы. Машинаның ақшасын арендаға айдаймын деп бағаналар айтып отыр ғой. Алдыңғы студентті де айттым мен. Оны неге қылып жіберіп отырсыз? Енді бұларда налички болмаса, наличкісі болмаса, Каспий бірге істейтін қыздар өзімен бірге. А, бана айын танымайтын еңдер оны. Танымайтын боп бірге істейтін қыз деп айтты. Танымайтын еңдер. Бірге істейтін қыз деп айтып отыр ғой. Алдың қайдан жүр? Айжан танымайды ғой. Оның қарсы қайдан жүр? Мысалға, карточкасы қайда жүр? Сұрап тұр ғой, а деген карточкасынан деп айтып тұрсыздар ғой енді сіздер. Атын айтып тұрсыздар. Осы көлік мәселесі бойынша көлік кәсібін кәдімгідей жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, налогыңызды төлеп отырсыз. Да, заңды доходты обязательно төлеп отырсыз. Бір шаңырақтың бір қақпаның, бір қашаның ішінде тұрып жатқан адамдар бір-біріне Каспий перевод аудару керек. Өзге біреудің картасы мен адам түседі ма деп сұрақ қойды маған. Мен иә дедім. Деген адамнан түскен деп тұрмын. Ол кім? Мен оны ықтияр біледі, оны мен білмеймін. Оны маған ықтияр алатын деп чекті жіберетін маған. Міне родной, мен саған жібердім деп. Бір-бірін сатып отыр қазір. Жасалынып отқан дүние бойынша сізге ақша келіп отқан, сізде одан толыққанды хабарыңыз болған. Әрине. Ол ақша ұрып соғу болған. Оның ол қыздың тарапына, бұл жерде сіздің қызыңыздың өміріне ол қандай жаман дүние әкелсе де, заңдық тұрғыдан сіздің ұрып соғуға, оған күш көрсетуге ешқандай да құқыңыз жоқ. Тіпті сіздің үйіңізде тұрып жатса да, сізге қарыз болса да, және біз бұл жерде нақты себептің сол болғандығы, қызыңызға қатысты болғандығы туралы да біз айта алмаймыз. Ол сіздің ақталып бізге айтып отқан позицияңыз. Yeah. Екіншіден Ихтияр Мырзаға қатысты айтқым келетіні. Ихтияр Мырза, сіз иә, оған қатысты жақсы ойыңыз болған екен, оны полиграф дәлелдеп берді. Алайда ақшаға қатысыңыздың болғаны және сіздің тарапыңыздан да бұл қызды жүйелі түрде ұрып соғу болғандығын полиграф дәлелдеп бергендігін біз жоққа шығара алмаймыз. Yeah. Осы мәселенің барлығын ескеретін болсақ, сіздердің тараптарыңыздан да біраз қылмыстық істер болған. Ол дүниені айтпай, менің тарапым дүзу, бұл қыз өзі бұзылған қыз, келіп ап менің қызымды құртты, менің құрдасымды құртты деп ақталу менімше логикаға жатпайды. Ермек қызым, бір сұрақ қойсам бола ма? Бардай айту керек. Бір сұрақ қойсам бола ма? Енді мен мына нәрсеге назар аударғым келеді, Айжан ханым. Иә. Yeah. Біз көрерменнен ештеңке жасыра алмаймыз, алайда әрине. Сіз қазір ғана маған осы креслода отырған кезде айттыңыз. Сол моментте бұл қызды ұру маған қалыпты жағдай дедіңіз. Бірақ менімше ол сол моментте емес. Жалпы сіздің өміріңізде бұл қызды ұру сізге қалыпты жағдай. Және жалпы біреуді ұру сізге өте қалыпты жағдай. Сіздің балаңызды ренжітсе көретін едім. Жоқ, менің оған жеке өзімнің пікіріңіз. Куәгер болғанымды білесіз. Олай болатын болса экранға зер салыңыз. Қане, ана көрейік. Қазір ады ғой. Күтіп тұр ананы ұруға. Кім ұрды бірінші, қараңыздар.
камера бәрі. Бірінші кім ұрды? Ал кім ұрып жатыр? Сіз ұрдыңыз ғой бірінші. Сіз бастадыңыз. Бағдарламадан кейін 102-ге хабарласып, студияға полиция шақыруға мәжбүр болдық. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 434-ші бабы ұсақ бұзақылық. Пожалуйста. Енді бұл арада мына кісіде жасын онда. Балнұр, дәл қазір сіздің қызыңыздың жасы нешеде? 2-де. 2 жас 4 ай. Өзіңіздің қасыңызда ғой? Әрине, өзім бақылауымда. Одан кейін құрсақ көтердіңіз бе? Одан кейін, иә. Одан көтергем. Қазір аяғыңыз ауыр ма? Жоқ, алдырып тастады ғой дер. Ықтиярым алдырып тастаған. Оның әкесі кетті. Құдайдан қорықса, адамнан қорықпасаң да. Ол алдырып тастағандығы туралы. Ей, сен қалай жеді бірсін, сен ба мен таптырған? Мен саған бірден айтайын, менен бала көтермейді, мен саған айтайын. Қалай? Жарай ма? Қалай көтермейді, қалай? Жарай ма? Қалай? Кәдімгідей. Қалай? Төбелесу үшін келген жоқсыз. Қалай? Айтсай, қалай? Отырыңыз, төбелесу үшін. Ай, қалай екен? Сіз UFC-де жүрген жоқсыз ғой, Астарбақтарда жүрсіз ғой. Айтсай, қалай екен, е, оңбаған кен. Қорықсай, құрдайын. Мен осы айтайын. Дадыра, сіңіліңізге ие болыңызшы. Мен жоқпын, мен бар ғой мындашы. Осындай кезде қаншама қыз келіншектер қолдан арнамыстарын таптап, өз құқықтарын қорғамай жүр. Қаншама осы иә бастан осындай күй түссе қандай сенімді болар едіңіздер, айтыңдаршы мені көрген күнде. Маған нақты айтыңызшы, іштегі балаға не болды? Алдырып тастаған. Алдырып тастаған. Ол күлетін нәрсе емес. Оны біз алдырған жоқпыз. Маған күлгіні. Бұл да бала жоқ, бұл да бала болмайды. Бала көтерілмейді менде. Тексер көріп пе? 4 жыл алдым көтерілген. Тұрған әйелім көтеретін еді, бала көтерілетін. Менің көтерілмейді бала. Қылмыстық кодексте бізде 308-ші бап бар. Жез өкшелікке тарту. Ол бап бойынша, егер қателеспесем, санкциясы бойынша 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуға болады. Жәбірленушінің материалдық жағдайын пайдалана отырып арбайтын болса, ол да бұл әрекеттер сол бапқа, сол баппен сараланады. Жарайды, осы сөзді нақтылау үшін бізге Балнұр хабарласқаннан кейін біздің бастауымызбен, бұрындық болуымызбен деп айтайық па, Іле аудандық полиция басқармасы қылмыстық істі қозғап бастады. Экранға зер салсақ. Ағымдағы жылдың 12 ақпан күні Іле аудандық полиция басқармасының кезекші бөліміне Алматы қаласының 24 жасар тұрғыны келіп арызданған. Өзінің арызында Алматы облысының тұрғындары болып табылатын екі азамат Іле ауданында күш қолдану арқылы жезөкшелікпен айналысуға тартқанын көрсеткен. Аталған дерек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің жезөкшелікпен айналысу бабымен сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіміне енгізілген. Қазіргі таңда іс бойынша сараптамалық тексерістер тағайындалып, тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Аталған іс-шаралардың нәтижесі бойынша түпкілікті процессуалдық шешім қабылдау үшін материал сотқа жөнелтілетін болады. Енді қараңыз, тағы бір нәрсе айтып кетейін. Бұл қылмыстық кодексте 308-ші бап қой, жаңағы жез өкшелікті тарту. Сондай баппен қозғады. Яғни тағы да келесі бап бар ол жерде, 309-ші бап. Жез өкшелікпен айналысу притондарын ұйымдастыру деген бар да. Немесе оларды ұстау. Ол бапта және бүгінгі заңсыз аборт және ұрып соғу 105-106. Ол жерде санкцияға келетін болсақ, 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуға болады. Бірінші бөлік бойынша. Мен бұл жерде осы баптың, 309-ші баптың белгілерін, Айжан, сіздің әрекетіңізден көріп тұрмын белгілерін. Ал мына сізге ұқтияр, 308-ші бапты көріп тұрмын. Себебі сіз қараңыз, неге дейсіз ғой? Сіздің жеке өзіңіздің банктық шоттарыңыздың барлығы бұғатталған. Сіз білесіз, кімді, кімнен, не үшін қаражаттарды алатыныңызды. Сіз, қалай айтсам болады, алатын қаражатты таксиге жүргізу үшін алғанмын деген қорғану мақсатында айтып отырсыз. Қорғану емес, қалай болады? Қорғану мақсатында. Тағы бір нәрсе айтып кетейін. Жаңағы мен өткен эфирде сіздер Балнұрдың шашын алып отырған суретін көрсеткен сіздер. Мұқият көзіне қарасаңыз Балнұрдың, ол жерде Балнұрдың көзінде
стеклянный болып тұр да. Зрачоктары үлкен, наркотикалық ненің астында тұр, оны білеміз. Бізді заңгерлер үйретеді ғой, қалай болу керек көз екен. Яғни ол сәтте Балнұр өзінің іс әрекеттеріне саналы түрде жауап бере алмайтындығын дәлелдейді. Қабылданды. Бәрін айтты, бірін айт. Бүгін бағдарламада болған мәліметтердің барлығы Алматы облысы полиция департаментіне берілетін болады. Қозғалған іс бойынша 308-309 баптардан бөлек 106 және 107 баптар адамға ауыр және жеңіл зиян келтіру баптары, бұзақылық баптары бойынша қылмыстық істің құрамдары бар. Одан бөлек наркотика қатысты, есірткі наша заттарына қатысты әңгімелердің болғандығы аян. Одан бөлек заңсыз аборттың болғандығы бізге аян болып отыр. Бұл әңгіменің барлығы сотта дәлел және дәйектеме ретінде берілетін болады. Тек жүрсең, тоқ жүресің деген. Ешкімге қастық қылмай жеп отырған нанымызды адалынан тапсақ. Ал бүгінгі қозғалған тақырып бойынша құзырлы органдар тиісті шара қолданады деп сенеміз. Ұлдарымызда ят, қыздарымызда қасиет болсын. Келесі жүздескенше.